Әкімнің міндеті халықпен кездесу, елдің жайын білу. Өңір басшысы Дархан Сатыбалды өзінің құзыретті аясында мәселелерді шешу үшін Сарыағаш ауданына барды. Тұрғындардың көтерген проблемасын тыңдап, құрғақ уәде бермеуге тырысқан облыс басшысы барлық жұмыстар кезең-кезеңімен маңыздылығына байланысты жүзеге асатынын жеткізді. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды өз туған жері Сарыағаш ауданына барды. Мақсат елдің өтінішімен мен ұсыныстарын тыңдау, өткір мәселелерді талқылау болатын. Өңір басшысы алдымен сарыағаштықтарға аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы мен атқарылған жұмыстар жайлы баяндады. Атап айтқанда, Жібек жолы ауылдық округінің Дихан Баба елмекенінде кітапхана және мәдениет үйін салу мақсатында қажетті 340 миллион теңге қаралып, құрылыс жұмыстары басталған. Сонымен қатар Көктерек кентін сапалы электр желісімен қамтамасыз ету мақсатында республикалық бюджеттен 2022 жылы 200 миллион теңге бөлініп, 42 айынан бастап ескірген электр желілері мен бағаналарын жаңарту жұмыстарын жүргізуде. Бұл кездесуде тұрғындар тарапынан мектеп салу, ауыз су жүйесін тарту, саябақ салу, бос жер телімдерін игеру, шаруаларға көмек көрсету, инфрақұрылым және өзге де мәселелер бойынша сұрақтар қойды. Облыс әкімі елдің әрбір өтініші мен ұсынысын мұқият тыңдап, сауалдарға нақты жауап берді. Ауыз су жоқ бізде. Соған енді сізден өтініш, сол ауыз суға бір көмегіңіз берсеңіз, бір өзіңіз басшылық қалып ауыз су кіргізіп беруге бір көмек берсеңіз деген өтініш бар еді. Жаңағы ақниет жонар сол барлығына қанағат түшуіне бір проект, ол жерде вода заборы бар, қазіргі таңда қаражат қаралған 185 миллион осы жылға. 164 миллион және 406 миллион, по-моему, су несіне қоймасын, вода заборы. Ол қаралған, тек мынау бізде қазір енді біз жайдан жай мердігер шақырып, қолына договор сата салмаймыз да, оған конкурс өтеді. Қазіргі конкурсте бірнеше ел қатысады да, бір-бірін үстінен арыз жазып, сотта жүгініп, соттың процедуралары өтіп, сондай да болып қалады. Енді қазір мынау мен бассақ, бітіп жатыр деп айтты кеше маған бұл мәселелер бойынша. Бірақ енді биыл бастауға тырысамыз оны. Биыл бассақ 2023-2024 өтпелі болуы мүмкін. Сарыағаш ауданының өзінде қазір 7 мектептің құрылысы жүргізілуде. Ал 4 мектеп биыл пайдалануға беріледі. Қалған 3 нысан келер жылға өтпелі. Ауданда бір ауысымда 25 адам қабылдайтын 3 дәрігерлік амбулатория салынуда. Бізді мұна медицина жағы кейін кезде өте нашарлап кетті. Себебі мұна совхоздың бұрынғы Сырдария совхозын білесіз, арамызда бір 30 километрдей қашықта тұрады. Соған барып келу өте қиын. Ал енді біз енді былтырдан бері құжаттың бәрін өткізіп, ол уже облыстың мәслихатта қаралып, сараптамадан өтіп, қазір облыстың жағы ақша бөлімінде тұр. Ол даже ақшада бөлініп қалған 67 миллион ақша амбулатория салуға. Егер де сол мекеме бітсе, 6 елді мекенге өте бір қолайлы жағдай болар еді. Ана ковидтің кезінде 20 жылға. Енді өзіміз қолдан асарлап соққан медпункта тіпті сыймай кетті халық. Ол қолдау табады, өйткені бағана айттым ғой, біздің президентіміз жолдауында да негізгі мәселелердің біреуі деп осы амбулатория, фельдшерлік, акушерлік сондай пункт ашу деп айтты. Сонда елді мекендегі жоқ жерлерде деп. Енді егер де сіздің елді мекен жоқ, мен кеше былай қарағанда, ол бойынша жобалық сметалық құжаттамасы жасалған, ол құрылыс басталады. Қазір конкурс процедура бар, тағы басқа бар, соған байланысты. Жалпы мынау амбулатория жоқ жерде, оған өзінің стандарттары бар. Оған мынау екінші амбулаториямен арақашықтығы болады, тағы басқа елді мекенінесіне тұрғындарына, сан тұрғындарына байланысты деп, соған есептеліп салынады. Соған сәйкес келіп тұрсын елді мекен, ол жерде міндетті түрде болады. Мемлекет басшысының тарапынан қойылған міндеттер еліміздің экономикалық өсімін жеделдетіп, халықтың өмір сүру сапасы мен әл-ауқатын жақсартуда маңызды рөл атқарады. Сондықтан әкімнің нәтижелі еңбек етуі халқының қолдауына байланысты екенін айтқан облыс басшысы халықты бірлікке, ұйымшылдыққа шақырды. Салтанат Рысенбек, Райымбек Амзе, Айғақ қоғамдық телеарнасы.